Сәлеметсіздер ме, ұстаздар! Бүгін мен сіздерге геймификацияға арналған сервисті ұсынбақшымын. Яғни геймификация дегеніміз сабақта ойын технологиясын қолдана отырып, сабақты қызықты өткізу. Видеоны соңына дейін қараңыз, өйткені ол сіздің әрбір пәннің мұғалімі үшін керекті сервис деп білемін. Ендеше кеттік, бұл бізде GameKit деп аталады. Міне осындай Google-ға жазамын, содан кейін кіреміз. Сосын мына жерде біз регистрация жасаймыз. Жоғарыда Google сервисінің көмегімен орыс тіліне аударып алсақ болады. Зарегистрироваться деп басамыз да, продолжить через Google деп басып, біз Google аккаунтпен тіркелеміз. Яғни бұл жерде мен өзім осыған дейін тіркеліп бірнеше ойындарды ойнатып тастадым. 4 ойынға дейін тегін пайдалансаңыз болады, содан кейін басқа бір адамның аккаунтымен кіріп пайдалана берсеңіз болады. Қазір мына жерде типті таңдаймыз, педагог деп. Сосын қандай да бір елді белгілей қойдым мен, оның ешқандай айырмашылығы жоқ. Сосын средняя школа дейміз. Мен мына жерде компьютер сайенс дедім. Сосын continue деп басам. Next, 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 next. Close деп қоямыз. Енді орыс тіліне аударып алайық. Бұл жерде біз не істейміз? Бұл жерде біз ойындарды жасай аламыз. Яғни қазір мына жерде новый комплимент дегенді басамыз. Имя комплекта деген жерге сіз өзіңіз не құрмақшы соны жазасыз. Мысалы мен қандай да бір қазір сабағыма қатысты ойын құратын болғандықтан. Мысалы мен жазайын сайт картасы. Сосын язык дегенге русский деп таңдаймын. Russian деген болады, subject дегенге computer science дейді, сіз тілге ауыстырып алып, мен информатика деп таңдап қойдым, сіз өзіңізге қажетті пәнді таңдау берсеңіз болады, бірақ ол қатты рөл ойнамайды. Следующий деген батырманы басамызда, мына жерге қандай сіз сурет қойғыңыз келеді, соны таңдайсыз, яғни обложкаңызда. Мысалы мен қазір мына бір суретті ала қояйын. Содан кейін міне ең басты бет ашылды. Бұл жерде біз вопростар арқылы түрлі викториналар жасасақ болады. Міне вопрос деген жерге біз қазір бір сұрағымызды жазамыз. Мысалы мен қазір жазып көремін. Сайт картасы деп жазамын. Сайт картасы деген сұрақты енгізейін. Мына жерде добавить фото деген жерге сіз фото қоя аласыз. Мысалы карта сайта деп жазайын. Егер шықса, қандай да бір мынаны қоя қойсам болады. Аудио қоя аласыз. Сосын мына жерге егер дұрыс жауабы болса, бірінші жауап, онда галочка тұра береді, болмаса X деп басып тастайсыз. Егер екінші ответті, екінші вариантты дұрыс қылатын болсаңыз, онда үстінен бассаңыз жасыл галочка. Яғни бұл жерде сіз мына жерге жаздыңыз. Енді мен мына жерге сайт картасы дегеніміз ағылшын тіліндегі баламасын табу керек. Сосын мен оның дұрыс бізде ответі мына жерге жазамын. Сайт мап. Сайт картасы деген ағылшын тілінде осылай айтылады. Сосын мен мына жерге басқа варианттар жазамын. Дұрыс емес. Мысалы деп жаздым. Сосын мына жерге добавлять деп басасыз. Содан кейін тағы бір вопросты енгізе қояйық. Мысалы біздер қандай да бір сұрақты алайық. Лог дегеніміз не? Мысалы лог дегеніміз не? Мысалы бізде мынау соңғы жауап дұрыс жауап болсын. Бізде бет адресі. Келесі бізде жаңартылған күн дегенді білдіреді лог дегеніміз. Немесе өзгерту жиілігі. Соңғысы біз бет адресі деген дұрыс. Мынаны біз жауабын өзгерте қояйық. Беттің маңыздылығы болды. Бізде мынау дұрыс жауап болды. Добавлять деп басамыз. Міне бізде екі
жауап шықты, енді все сделано дегенді басамыз, бәрі дайын болған кезде играть в прямую дегенді басамыз. Сол кезде мына жерде түрлі варианттар шығады, қай бағытта сіз ойынды ойнатсаңыз болады дегенде, көбінесе классикалық деген бағытты таңдаған дұрыс, команда деген бағытты да таңдауға болады, егер сынып оқушыларын командалық топтарға бөліп жарыстыратын болсаңыз, мен классикал деген таңдаймын. Сосын продолжать дегенді басамын. Сол кезде мына жерде минутын сұрайды, неше минутқа дейін ойнатасың. Мына жерде музыка деген, егер музыка ойнап тұрмасын десеңіз, сұрақтар қойылған кезде оны былай жауап тастауға болады. Сосын хлопыт, фладоши, қалғандары тұра берсе болады. Арғарай өзіңіз баптауларын реттеп алсаңыз болады. Продолжать дегенді басасыз. Яғни бізде міне мына жерде оқушыларға сіз интерактивті тақтаға осыны шығарып қоясыз. Дәл Kahoot-қа ұқсас, яғни Genki.com деген барлығы сайтқа кіру қажет. Ол үшін телефонымызды алып Genki.com деп жазамыз. Ағылшын тілінде. Мен Genki деп жаздым, соған кіреміз қазір. Play Genki дегенге кіреміз. Содан кейін не мына жерде бізде кодты енгізіңіз деп тұр. Осы жерге мына көрсетіліп тұрған кодты енгіземіз. 97 47 28. Your name деп тұр. Сіз атыңызды енгізесіз. Сосын join дегенді басамыз. Міне, мына жерде бізде Санду деген бір оқушы қосылды деп тұр. Start game дегенді басамыз. Сол кезде мына жерде әрбір оқушының ұялы телефонында біз қойған сұрақтар шығады. Әрбір оқушыға осындай ақшамен марапат бере отырады. Continue-ді басамыз. Роботтар үшін сайт картасы. Мысалы бізде мынаны басамыз. Егер дұрыс емес болса, осылай қызыл жанып, correct answer деп дұрыс жауаптарын көрсетіп қойыңызға болады. Қазір бізде уақыт аяқталды. Осы кезде мына жақтан, яғни басты экраннан бізде $232 жинадық. Міне, бірінші орынды алды деп шығарып тұр. Бұл яғни көптеген оқушылар қатысқан жағдайда мына жерде барлығының кімнің қанша доллар жинағандығының, яғни ұпай жинағандығын көрсетіп, мониторингін шығарып тұрады. Мына жерде қорытындылар шыққаннан кейін view паспорт дегенді басатын болса, міне, бұл дегеніміз оқушы, бұл жерде бір оқушы ғана тапсырды, 83% жинады. Барлық оқушылардың осы жерде мониторингі шығып тұрады, соны print деп біз өзімізге шығарып алып, сол сияқты біз күнделікті қалыптастырушы бағалауды қойсақ болады. General overview деген жерде де мына жерде мониторинг үшін шығарып тұрады. Мына жерде мына сұрақтың қанша рет келгендігін және ол оқушының неше рет қателескендігін көрсетеді. Мына жерде барлық мониторингтер шығарып тұрады. Яғни бұл сервистің ерекшелігі сізге барлық оқушының ұпайын шығарып тұрады, яғни 83% жинады дегеніміз ол, мысалы, өзіңіз бағалайсыз. Кәдеңізге жарасын, менің каналыма тіркеліп лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.